Қостанайда бір айдан бері комада жатқан сәби көз жұмды. Наркоздан оянбаған күйі қаза тапқан баланың өліміне қатысты тергеу басталды. Облыстық балалар ауруханасының дәрігерлері 15 желтоқсан күні 5 балаға анестезия мен жоспарлы урологиялық операция жасалғанын айтады. Онан кейін 5-еуінің де қызуы көтеріліп, жағдайы нашарлаған көрінеді. Соның бірі комаға түсіп, ес жимаған. Компьютерлік томографиядан өткізгеннен кейін миына сәл қан құйылғаны байқалыпты. Астанадан арнайы мамандар келген. Алайда өкінішке қарай 3 жастағы бүлдіршінді аман алып қалу мүмкін болмады дейді дәрігерлер. Жағдай сәл тәуір болса, санитарлық ұшақпен Астанадағы ана мен бала орталығына жеткізу керек деген шешім қабылданды. Өкінішке қарай оны елордаға жеткізуге жағдайы көтермейтін болды. Сондықтан осында емдеу жалғасты. Балаларға қолданылған препарат әбден тексерілген. Бұған дейін де қолданыста болған. Дәрігерлер дәл сол сұйық дәріден зауал келу мүмкін емес деп отыр. Оны енді сараптама нәтижесі анықтайды. Полиция сотқа дейінгі тергеу амалдары басталғанын хабарлады. Наркоздан кейін комаға түскен 3 жасар баланың қайтыс болу фактісі бойынша полиция сотқа дейінгі тергеуді бастады. Қазіргі таңда қажетті тергеу әрекеттері мен сараптамалар жүргізіліп жатыр.